Тунисте аптап ыстық шыдатпай барады. Елдің кей аралдарында, кей қалаларында асынап бағаналары рекордтық деңгейге 49 градусқа жеткен. Адамдар жаппай суға шомылып жүр. Жағажайларда ине шаншар орын жоқ. Осы кезде елдің солтүстік батыс өңірінде орман өрті өршіп тұр. Соған байланысты 2500 адам эвакуациялануы мүмкін. Қауіпті өңірлерде төтенше жағдай жарияланып, тұрғындарға сақ болу ескертілді. Аптап ыстық алдағы таяу күндері басыла қоймайды, дейді мамандар.